Мә, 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 енді еш құс та, ештеңе де. Жоқ, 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 жоқ. Жоқ, неге только мына дауыс? Неге тек мына дауыс шыға береді? Түні бойы ұйықтаған жоқпын. Көзім қызарып. Қай жақтан шығып тұр мына дауыс? Неге тек менің үйімнен? А, бұл Джерридің үйінен ғой. Бері кел, Джерри. Ойбай, саған не болған? Сен барып маған не істейсің? Қой сен. Мә, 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 сен менімен ойнама. Әліңе қара. Мен қазір сені... Ой. Ой. Менде күшім жоқ екен. Не істесем екен, а? Әрине, дайындалайын мен де. Ал кеттік. Ең орнынан. Ойбай. Опа. Өзімнен күшке тас көтере алмағаным ай. Кел, сен мен. Опа. Ой, ұят болды ғой. Опа. Барған сайын оңай болып барады бәрі. Мұнда не болып жатыр? Бір саусақпен де көтере аламын. Мына саған жоғал енді. Болдым, мынау жүзі. Енді барып Джерриге кетем. Джерри, бері кел. Ту, тағы не? Не болды? Мә, саған. Саған не болды? Қалайша сен? Не? Бірінші рет көріп тұрсың ба? Бері кел, саған көрсетем. Мә, хедшот. Осылай таяқ жемесең, құтырып жүрсің. Көрдің бе? Ха-ха. Ашуыма тиме. Не? Раунд 1. Ойбай, ойбай, құйрығым. Бумеранг. Таяқ жейсің. Онда не болып жатыр өзі? Ораймыз, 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 ораймыз. Ұшырамыз.